Өнерлік коммуникациялар қызметінің баспасөз алаңында облыс аумақтарында су тасқыны кезеңінің қауіпсіз өтуін қамтамасыз ету бойынша атқарылып жатқан жұмыстар туралы есеп берілді. Брифингте қатысушылар және облыстық төтенше жағдайлар департамент өкілдері баяндама жасап, аймақтағы жалпы жағдайға тоқталып өтті. Су тасқыны бойынша Жамбыл облысында жағдай тұрақты. Облыс аумағында елді мекендерді республикалық және облыстық маңызы бар жолдардың су тасуы тіркелген жоқ. Облыста су тасқыны кезеңін штаттық режимде өткізу мақсатында шаралар жоспары және кезекшілік кестесі бекітілді. Осылай деген Руслан Нұрланұлы аймақтағы су қоймаларының жұмысына, оның ішінде шекаралас орналасқан Шоң қақпа су қоймасынан судың тасталуына тұрақты мониторинг жүргізіліп жатқанын да атап өтті. Облыстағы су басу қауіпі кезеңінде бірден бір шараларының бірі бұл халыққа іс-қимылдар бойынша түсіндіру жұмыстарын жүргізу. Бұл бойынша төтенше жағдайлар департаментінің жергілікті атқарушы органдарымен және басқа да қажетті мемлекеттік органдардың волонтерлік қызметтерімен үгіт насихат жұмыстары жүргізілуде. Облыс аумағындағы каналдардың, дренаж каналдарының арыз желілерін және су өткізу құрылғыларын тазартуда өзіміз байқағандай әр сенбі жексенбі күндері облыс аумағында түрлі сенімдіктер ұйымдастырылып, соның бірден бір маңызды іс шараларының бірі бұл жаңағы облысымыздағы каналдарды қоқыстардан тазарту. Облысымыздың ең үлкен су қоймалары Тасөткел, Теріс Ащыбұлақ және Талас өзенінің негізгі су көзі болып табылатын Киров су қоймаларын толтыру бекітілген кестеге сәйкес атқарылуда. Тасөткел су қоймасы бүгінгі күнге 94% толған. Техникалық жағдайына байланысты рұқсат етілген көлеміне дейін әлі 30 миллион текше метр су қабылдай алады. Теріс Ащыбұлақ су қоймасы бүгінгі күнге рұқсат етілген көлемінен 97% толды. Апаттық су өткізу қабілеті 586 метр куб секунд, келіп жатқан су көлемі 16 метр куб секунд, тасталып жатқан су көлемі 16 метр куб секунд, су қойманың барлық су өткізу қабілеті 622 метр куб секунд, ал түсіп жатқан су көлемі 16 құрайтын ескере отырып, бүгінгі таңда қауіп жоқ екендігін хабарлаймын. Су қойма транзиттік режимде жұмыс атқарылуда. Бүгінгі таңда өңірде су тасқынының алдын алу және жою мақсатында тиісті шаралар жүргізіліп, 1927 адам, 437 техника, 1900 құралы, 132 мотопомпа, халықты эвакуациялауға және жеке құрамды тасымалдауға арналған 48 жолаушылар көлігі дайын. Төтенше жағдайлар орын алған Ақмола өңіріне көмекке облыстық төтенше жағдайлар департаментінен 57 жеке құрам мен арнайы құралдар жіберілді. Аталған мәселе тұрақты бақылауда, дейді мамандар. Наргиза Төреқұл, Әлімжан Ақпаев, Жетет Ньюс.